Қайырлы күн, құрметті достар. Бүгін біз жеміс ағашының көшетін қалай қолдан өсіруге болатын туралы сөз етеміз. Өсіргенде жай ғана дәннен өсіретін көшет емес, оның мәдени сұрыпқа сай мәдени түрде қалай қолдан жасап алуға болатын осы бейне жазбада сіздерге көрсетіп және де айтып беремін. Бұндай жолмен кез келген жеміс ағашын өсіруге болады. Алма болсын, алма, алмұрт, өрік, қараөрік, шабдалы деген сияқты. Соның ішінде қазір алма ағашының негізінде осы мысалды келтіретін боламыз, өйткені мен ең жақсы көретін жемістердің ішінен мен алма, осы күтім жағынан да, оның сұрыптық ерекшелік жағынан да оның алма ағашының мыңдаған сұрыптары бар. Өз жеріңізге әрбір сұрыптан біреуін еккенде де сол қанша үлкен жер болса да жеткіліксіз болып қалуы мүмкін. Сондықтан да бір алма деген сондай ерекше өсімдік. Көшетті өсіру үшін біз алдымен дәндерді дайындап аламыз. Алманың мысал үшін түсіп жатқан піскен алма, осыны бөліп ішінен дәндерді аламыз. Мынау менде дайындалған дәндер, 30 шақты дән бар. Осыны дайындалған жерге егеміз. Дән алуға қандай алма болады десеңіздер, бұны дәнін алатын алманың ешқандай сұрыптық ерекшелігіне қарамаймыз біз. Оның ірі ма, қызыл ма, сары ма, оның ешқайсына қарамаймыз. Тек қана бір ғана нәрсе, бұл өз өңірлеріңізде, былай айтқанда, жергілікті сол жерде өсіп тұратын жабайы алма болса, соның дәнінен, соның осындай жемісінен майда-майда алмалар болады. Көбінше жабайы алма, мынау дәл сол жабайы майда алманың дәндері. Сол өз жеріңізде өсетін жабайы алмадан осылай жемістерін жинап алып, соның дәнін алған дұрыс. Өйткені бұл өсірілетін дәндерден бізге бір ғана талап етілетіні, бұл ауырмайтын болу керек, және де жергілікті сол климатқа үйренген жергілікті өсетін ағаш болған дұрыс. Сол кезде ол суыққа төзімді болады, ауру сырқаудан аман болады. Көбінше жабайы сұрыптар ауру сырқаудан аман болады. Одан басқа бізге оның ешқандай ерекшелігінің қажеті жоқ. Алма болмаса басқа ағаштарда да дәл солай. Өрік болса, сол майда ғана өрік, сол жерде өсетін суыққа шыдамды, сол жабайы өсіп тұрған өріктер көп қой. Сондайдың дәнінен ексек болады. Бұл жерде керегі бізге тек қана тамыр. Бұл өсіретін дәндеріміз бізде тамыр қызметін атқарады. Бізге сол үшін ғана қажет. Қалған жайттарды қазір оны айтамыз. Мына жерде біз жерді дайындап алдық. Мына жерде бір қатар, ана жағында бір қатар. Осы 15-16 шамасында дәннен отырғызамын әрбір қатарға. Мына жерде қопсытып, жұмсартып дайындалған жер. Бұл жерге ара қашықтығы шамамен 15 сантиметрдей, 15-20 сантиметр болып отырғызса болады. Осылай дәндерді отырғызып, 15 сантиметрден отырғызамын мен. Екеу кетті, үшеу, төртеу, бесеу, алтау, 75-тен отырғыздық. Келесі 90 сантиметрден, одан кейінгісі 105. Осылай 15 сантиметр сайын бір-бір дәннен салып кете береміз. 120, 135, келесі 150, 165, 180, 195, 210, 225. Сонымен осы қатарға бізде 16 дән егілді, алма дәні. Бұны енді аламыз да, жұмсақ топырақпен көміп тастаймыз. Бұны қыс алдында отырғызған дұрыс. Қыстың алдында дәндерде қыс бойы стратификация деген нәрсе болады. Дәннің қатты қабығын жарып шығу үшін бір аяз түсіп, суық жағдайда осы дәндер жатуы керек. Біраз күн, одан кейін қайтадан күн жылынған кезде бұл жерде дәнде жарылу пайда болады. Содан кейін дәндер өсіп шыға бастайды. Сондықтан да бұны қыс алдында еккен дұрыс. Сол кезде табиғи стратификация жер жағдайында өзі қазір бізде қараша айының басы. Осы кезде дәл отырғызғанға қолайлы болады.
Осылай бәрін толық көміп шығамыз. Тереңдігі шамамен 5-6 сантиметр тереңдікке дәндерді отырғыздық. Содан кейін бұл дәнді алмалардан ажыратып алғаннан кейін бұл дәнді жақсылап жуған дұрыс. Өйткені бұл дәннің қабығы болады. Мына өсіруге қарсы тұратын, жемістің ішінде тұрған кезде өсіруге қарсы тұратын сондай сілекейлі қабық болады. Соны сумен жуып шайып алып тастаған дұрыс. Одан кейін кішкене кептіріп алса, осылай отырғызғанға ыңғайлы болады. Сонымен біз мына екінші қатарды да отырғызып шықтық. Бұл жаққа да 16, сонымен ана жаққа 16, мында 16, сонымен барлығы 32 алма дәнін ектік. Жабайы алма дәні. Ол бізге екпелерді келесі жылы күзде немесе келесі жылы көктемде мәдени сұрыпты телу үшін екпелерді өсіргенге қажет. Оларды жұмсақ топырақпен көміп шығамыз. Осылай қыс алды. Қазір нағыз отырғызатын уақыты. Бізде қараша айының басы. Күн жаңбыр, 1-2 күн жаңбыр болды, одан кейін қар болды, ол қайта еріп кетіп, күн жылы болып тұр қазір. Дәл осындай жұмыстарды жасағанға ыңғайлы уақыт. Біз дәндерімізді отырғызып шықтық. Сонымен бұл дәннің өсіп шығуын, көктемде бұл дәндердің өсіп шығуын күтеміз. Бұл жерде бізде жабайы алма көшеттерді жаңа ғана отырғызғандай, жерге дәндер өткен жылы күзде отырғызылған болатын. Содан өсіп шыққаны мынау. Бізде бұл жақсы дамымай қалған кішіректері, бұл жерде бірнеше түп бар. Мынау бар, анау бар. Бұдан жақсы өсіп дамығандарын мен алма бағына апарып отырғызып қойдым. Оларға көктем кезінде мәдени сұрыптардан телу жұмыстарын жасаймыз. Ол тақырыптар қызық болса, арнаға жазылыңыздар. Әрине оны бәрін практика түрінде көктемде бұйырса практика түрінде көрсететін боламыз. Алдымен отырғызылған дәндеріміз осылай көктемде өсіп шыққаннан кейін олардан талап етілетін нәрсе бұлардың жуандығы. Бізде қаламдардың жуандығындай болып, осы жер жуандау керек. Басқа жағы түкте маңызды емес. Үстіңгі жағы бәрібірде кесіп алынып тасталынады. Сондықтан осы жерден 1-2-3 сантиметр биіктікте осы қара қалам ручка жуандығындай жуандықта өссе, сол ғана бізден талап етілетіні. Бірінші жылы солай өсіріледі, одан кейін осы жерден мәдени сұрып телу жасалынады. Телу терминіне келетін болсақ, телу ол орысшада прививка немесе окулировка деп айтып жатады. Ал біздің қазақшада ол телу немесе улау. Кейбіреулер маған сұрақ қойып жатыр. Будандастыру жұмыстарын қашан жасайсыз, сол туралы мәлімет бола ма деп. Жалпы будандастыру деген терминге келетін болсақ, ағашты осылай мәдени сұрыпты улап жалғауды будандастыру деп айту, ол негізі қате түсінік. Оны қайдан шыққан деп мен қарасам, бірнеше видео түсірілген екен. Осылай бау-бақша туралы сондай мәлімет беріп жүрген кісілер будандастыру деген тақырыппен сол телу жұмыстарын жасап солай салған екен. Мен ешбір орыс блогерін көрмеппін. Мен скрещивание жасаймын деп прививка жасап отырған. Сол сияқты бізде негізі будандастырам дейді де, одан кейін жағы телу жұмыстарын жасап көрсетіп отырады. Мен будандастырып жатырмын деп. Сол нәрсені негізі дұрыс жолға қойсақ екен деген ойым бар менің. Өйткені қате болып кете берсек, ертең біздің өзімізге сын болатыны анық ол нәрселердің. Енді бір жағынан будандастыруды елдің көп білетіні, аталарымыз бұрыннан малмен көп айналысты емес пе, сондықтан сол жерде будан жұмыстары көп жасалғандықтан қазір елдің аузында сол будан деп. Бір жағынан содан да деп ойлаймын, бірақ та десек те будан деген нәрсе тек қана малға ғана жасалады деген нәрсе емес. Буданды ағашқа да жасасақ болады. Мына алма ағашына будандастырғымыз келсе, мына жерде сары алма, қыстық сары алма, мына күздік пісетін қызыл алма. Екеуін будандастырғымыз келсе, мына жерден біз көктемде гүлін аламыз да, мына бұтақтың гүлін алып, мына жерге мына тұстағы гүлдің жанына жайғастырамыз. Одан кейін сыртын қораппен қаптаймыз. Оған сырттан ештеңе кірмеу керек. Сырттан ешқандай ара ештеңе кірмеу керек, өйткені басқа сұрыптан тозаң алып келіп, басқа сұрыппен тозаңдандырып қою мүмкін. Сондықтан бізге қажет сұрыпты алып келіп қойғаннан кейін гүлді орнатамыз. Соң сыртын қораппен қаптаймыз. Содан кейін сол жерде екеуінде тозаңдану болады.
Өйткені ана жақтан аталықты алып келдік, мына жерге аналықтың жанына орнаттық. Одан кейін осы жерде тозаңдану болады. Тозаңдану болғаннан кейін ол жерде жеміс салады. Жеміс салып пісіп жетілгеннен кейін жемістің ішіндегі дәнді аламыз. Сол дәнді алып жерге отырғызып, содан өсіп шыққан ағаш осы екі сұрыптың будандасқан үшінші жаңа сұрпы болып шығады. Демек, будандастыру өсімдіктерге де, ағаштарға да, жеміс ағашына да жасауға болады. Бірақ та оған жылдар сарп етіп оған еңбек ету керек. Сол кезде ғана ол жерде будан болады. Ал мынандай бұтақпен бұтақты жалғап, немесе екпеге мәдени сұрыптың бұтағын жалғап, көшше арқылы жалғап, оны жаңа сұрып, ол жерде жаңа сұрып емес, мәдени сұрып көшетін өсіріп шығару, ол әрине будан емес. Ол жерде тек қана телу жұмысы. Одан кейін мен будан ешқашан артқа қайтпайды деп айтатыным. Будан ол араласып кетті, екі сұрыптың гені араласты, болды, біз оны ешқашан ажырата алмаймыз. Ал телу әдісіне келетін болсақ, мына жерде де мысал үшін телу жасалған. Мына бұтақ мына жерден телінген, одан кейін мынау сары алма, қыстық, мына жағы басқа күздік алма, ерте пісетін алма. Енді мына сұрып маған ұнамай қалса, мен мына жерден кез келген кезде кесіп тастай аламын. Мынау 3 жыл бұрын жасалған телінген жер бұл жерде. Мен осы жерден аламын да, сол жасалған орнынан кішкене ғана төменнен кесіп тастаймын. Одан кейін мына жерден жаңа бұтақ шыққаннан кейін ол сары алма болып қала береді. Бұл жерде бір-бірімен генетикалық қатынас жоқ, генетикалық оларда араласу жоқ ешқандай. Көрдіңіздер ме, қандай айырмашылық будан мен телудің айырмашылығы. Міне, егер көріп тұрсаңыздар, мынаның бұтағы жуан, бүршіктері де ерекше. Мынанікі де сонда жуан. Мынаның бұтақтары жіңішке ғана, басындағы бүршігі ғана, міне гүлдік бүршігі жуан болып тұр. Міне екеуінің екі түрлі осындай ерекшелігі бар. Өйткені мынау басқа сұрып, мына бұтақ ана жерден бастап басқа сұрып. Алайда бұлар ешқашан будандаспайды, бұлар бір-бірімен будандасып тұрған жоқ бұлар. Бұлар тек қана мына жерден жаңа басқа сұрып телініп тұр, бір ағашта екі сұрып болып қана өсіп тұр. Егер мен мына жерден кесіп тастасам, одан кейін ол мына сұрыпқа жаңадан шыққан бұтақ осы жерден сол сұрып өзінің қайта қалпына келеді. Содан кейін бір сұрып болып қала береді. Бұл сондай өзгешеліктері бар. Будан мен телудің, соған мән беріп қояйық. Міне бүршіктерін қарасақ, бұлардың бүршіктері ерекше. Бұл лимонка деген сұрып. Мына жағы золотой превосход деген атаумен бізге танылған сары қыстық алма. Міне бұның негізінен өте жіңішке, бір жылдықтары. Мынанікі сондай, бұл да бір жылдық бұтақ, бұныкі жуан болып келеді. Екеуі екі сұрып. Мынаны салыстырайық, міне екеуі екі сұрып. Бірақ бір ағашта өсіп тұр. Алайда бұлар будандасып тұрған жоқ. Сондай айырмашылық. Ал бізде мынандай ағашты, бір бұтақты жалғай салып, оны будандастырдым деп видео түсіріп отырған, ол негізі сын көтермейтін жағдай. Қатты айтсам, ренжімеңіздер бауырлар. Негізі осындай нәрселерді кішкене түзеп қоймасақ, біздің өзімізге ол нәрсе болашақта сын болары анық. Менің осы арнаны ашқандағы мақсатым да сол, қазақ тіліне деген кішкене болса да үлесімді қоссам деген ойым бар. Сондықтан менде де қандай да бір қателіктер болса, комментарийға жазып ескертсеңіздер болады. Әрқашанда ондай сынды мен қабылдауға дайынмын. Осы сияқты бір-бірімізді осылай көркем түрде осылай түзеп, қазақ тілінің дамуына үлес қоссақ деген менің сондай ойым бар. Дұрыс түсініңіздер, бауырлар. Ал телу жұмысына келетін болсақ, ол осы кез келген жеміс ағашы телу арқылы осылай өндіріледі. Мына жерде мынаны да алсақ, жабайы сұрып өсіп шықты. Мына жерден астыңғы жағы екпесі, орысшада подвой, түсінікті болу үшін солай айтайын. Сол өсіп шықты, сол жерге мына жерге көктемде телінді. Содан кейін мәдени сұрып телінді. Мынау бізде мәдени енді көшет, міне алма көшеті. Дәл сол сияқты бүкіл ағаштарды қарасақ, мына жерде де дәл сондай. Асты жағы жабайы тамыр, оған телінген мынау гала деген мәдени сұрып. Мынау бізде мельба деген жақсы
жазда пісетін сондай қызыл алма, жаңағыны айтқандай мынау мақсат деген сұрып, сол сияқты телу арқылы көшеттер осындай жолмен алынады. Енді бұл телудің қалай жасалатынын көктем мезгілінде бұйырса оны бәрін практика түрінде көрсетуге ойымыз бар. Арнаға жазылыңыздар. Өздеріңізде тәжірибе жасап, осындай дәндерді егіп отырғызып көріңіздер. Уақыт бар әлі де. Сонымен бірге көктем кезінде осы практикамызды бірге жалғастырсақ болады. Уақытылы мен салып отырамын, қай кезде жасау керек, қай кезде оған дайындықтар керек. Әзірге менің айтпағым осы. Ақпараттар сіздерге ұнаған болса, арнаға жазылып, лайк басып, комментарий қалдырып қоюды ұмытпаңыздар. Сау саламатта, амандықта кездескенше.